Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Бүгін этика және эстетика пәні бойынша үшінші лекция тақырыбын қарастырамыз. Этикалық категориялар мен принциптер деген. Лекция жоспары бойынша мына мәселелер қарастырылады. Бірінші, этикалық категория ұғымы. Екінші, этикалық категориялардың қоғамдағы моральдық бағдар ретіндегі рөлі. Үшінші, этикадағы негізгі принциптер. Төртінші, этикалық категориялар мен принциптердің адамгершілік мәдениеттегі орны. Этикалық категориялар этикалық ой мен теорияның негізгі ұғымдары мен принциптерін білдіретін философиялық түсініктер. Олар адамзаттың моральдық бағалаулары мен іс-әрекеттерін түсінуге, бағалауға және бағыттауға көмектеседі. Адалдық, әділдік, жауапкершілік, ар намыс сияқты категориялар адамның рухани және әлеуметтік өмірінде маңызды рөл атқарып, қоғамның үйлесімді дамуына ықпал етеді десек болады. Этиканың негізгі категориялары мен принциптерін қарастыру оның маңыздылығын түсінуге көмектеседі. Этика адамның жеке басы мен қоғам арасындағы қарым-қатынасты реттейтін маңызды құрал болып табылады. Этикалық категориялар мен принциптер бұл дұрыс шешім қабылдауға және үйлесімді қоғам құруға ықпал етеді. Олар моральдық негіздерді анықтап, рухани дамуға бағыт береді. Этика білімін терең меңгеру арқылы адам өз әрекетінің салдарын түсініп, жоғары адамгершілік құндылықтарды ұстануға ұмтылады. Мораль адамдардың мінез-құлық іс-әрекеттерін бағалайтын және де бағыттайтын қоғамда қалыптасатын ережелер мен нормалар жиынтығы. Ол дұрыс пен бұрыс, әділеттілік пен әділетсіздік, жақсылық пен жамандық сияқты ұғымдарды қамтиды. Мораль адамның күнделікті өмірінде қоғам құндылықтары мен мәдениетінің көрінісі. Келесі категориямыз бақыт. Ол адамның өмір сүруінің мағынасы мен мақсаттарын білдіретін маңызды этикалық категория болып табылады. Этикада ол адамның өз құндылықтарын және қоғам талаптарына сай өмір сүру арқылы қол жеткізетін күй ретінде қарастырады. Бақыт бұл мейірім мен ізгіліктің нәтижесі. Өйткені тек солар ғана адамға шынайы қуаныш әкеледі. Әр адам бақытты өзінше, яғни субъективті тұрғысында түсінеді. Оны әмбебап тұрғысында анықтау өте қиын. Әдетте бақыт кемелдікке жеткен болмыстың қуаныш пен көтеріңкі көңіл күйге толы көрінісі десек болады. Келесі категориямыз борыш. Адамның қоғам алдындағы отбасы, жұмыс немесе өз алдындағы жауапкершілік сезіну болып табылады. Этика тұрғысынан борыш бұл адамның ерікті тұрғысында қабылдайтын міндеттері мен қоғамдағы тәртіпті сақтауға бағытталған іс-әрекеттерін білдіреді. Келесі категориямыз ізгілік пен зұлымдық. Этиканың өте бір күрделі негізгі теориясы болып табылады. Жалпы деңгейде оларды адамгершілік пен адамгершіліксіздіктің баламасы деуге болады. Ізгілік адамдардың ортақ мүддесі мен болашаққа үмітінің көрінісі. Ізгілік бұл шапағатты өмірде гүлдендірсе, зұлымдық оның негізінде қауіп төндіреді десек айтты. Ізгілікке барлық оң қылықтар жатады. Келесі категориямен жомарттық. Адамның өз еркімен риясыз түрде басқаруға, басқаларға көмектесуге, игілік жасауға дайын тұру қасиеті. Бұл рухани кемелдіктің адамгершіліктің көрінісі десек болады. Жомарт адам қолындағысымен барлық, яғни мүмкіндігінше, яғни қолынан келгенше бөлісіп, мұқтажға жанашырлық танытып, қоғамға пайда келуге ұмтылады. Келесі категориямыз ар намыс. Адамның өзін бағалауы мен қоғамның оны қабылдауы арасындағы сәйкестікті көрсететін этикалық категория. Бұл ұғымдар бір-бірімен тығыз байланысты. Келесі категориямыз, яғни абырой. Адамның іс-әрекеттері, адамгершілік мұраттарға сай келгенде пайда болатын рухани жетістік. Ар намыс адамның өз парызы мен жауапкершілігін сезінуінен көрінеді.
және ол ешкімге тәуелсіз құндылық десек болады. Келесі категориямыз ұят. Адамның өз әрекетінің қоғамда қалыптасқан нормаларға сай келмейтін сезінуінен туындайтын қолайсыздық, күйін деп айтсақ болады. Ар мен намыстан айырмашылығы, бұл ұят көбінесе сыртқы бағалауға негізделеді. Адам өз қылығы үшін басқалардың пікірін ойлап, олардың көзқарасынан ұялады. Неміс философы Иммануэль Кант осы мәселе бойынша былай деп айтты: бұл әлемде таңдандыратын екі нәрсе бар дейді. Төбемдегі шексіз аспан және де ішкі жан дүниемдегі адамгершілік заңы деп айтылды. Осы заңның жүзеге асуын қадағалаушы ар мен ұят. Ұят адамгершіліктің жемісі әрі ардың қосшысы. Ұят жоқ жерде әдеп пен инабаттылық та болмайды. Сонымен қатар ұят туралы түсініктер әр қоғамда әртүрлі болып келеді. Келесі категориямыз парыз. Адамның моральдық мұратқа байланысты қойылған талаптарды орындау қажетті. Адамның парызы ізгілікке еруі, өз сияқты басқалардың мүмкіндігінше көмек көрсету, зұлымдыққа жол бермеу сияқты әрекеттерді құралады. Келесі жүздесу деген категориямыз. Яғни адам табиғатына тән болмыстық қажеттілік. Адам санасы да қарым-қатынастың нәтижесіне қалыптасқан. Жүздесу адамды табиғи ортадан ерекшелендіреді. Оны тұлға ретінде айқындайды. Тіпті физиологиялық жағынан алғанда сана мидың екі жарты шарының сұхбатынан туындайды. Ешбір адам өмір бойы өз-өзіне ғана жеткілікті болып, өзгелерсіз өмір сүре алмайды. Ендігі категория әділеттілік. Бұл категорияда қоғамдағы қарым-қатынасты реттейтін негізгі принцип болып табылады. Ол әркімге еңбегі мен қабілетіне сай әділ бөлісуді көздейді. Және заңдар мен моральдық нормаларға негізделеді десек деп айтсақ болады. Әділеттілік ізгіліктің нақты көрінісі. Адамды қоғамның елеуімен марапаттауы арқылы танылады. Бұл ұғым тарихи тұрғыдан дамып, алғашқы қауымда әділеттілік орынды жазалау, есесін жібермеу ұстанымдармен де байланысты болған. Келесі категория достық. Адамдардың бір-бірінің қажетсінуі, құрметтеуі, шынайы тілектестігі мен сезімнен туындайтын қарым-қатынас. Бұл ұзақ уақыт бойы және жан-жақты тату араласу негізделетін тығыз байланыс деп айтсақ болады. Келесі категория бұл махаббат. Достық пен татулықтың шыңы, адам өмірінің ұлы жарастығы десек. Махаббатсыз дүние бос деп айтқан ұлы абайымыздың сөзінде терең мән бар. Ол адамның барлық кезеңінде маңызды рөл атқарды. Яғни бала кезден ата-ана махаббаты, яғни кейін достар мен сүйіктінің сүйіспеншілігі. Махаббат бұл биік мақсаттарға жетелейтін қуатты күш. Ол жеке адам ғана емес, отан мен адамзатқа да бағытталады. Бұл инстинкттен жоғары, мәдени даму мен ақылдың үйлесімділігінен туатын сезім. Махаббат пен достық адамның рухани байлығы мен қоғамдағы орнының маңызды бөліктері болып табылады. Этикалық категориялар мен жеке тұлғаның рухани дамуының іргетасы. Бұл этикалық категориялар мораль, ар, намыс, борыш, әділеттілік, ұят, махаббат және тағы басқа бұл адамның ішкі жан дүниесін қалыптастыратын, оны мінез құлқын, дүниетанымын, қарым-қатынасын бағыттайтын негізгі ұғымдар. Бұл ұғымдар дүниетанымның қарым-қатынасын бағыттайтын, яғни осы мәселе арқылы адам қандай іс-әрекетті дұрыс немесе дұрыс емес деп бағалайды. Тұлғаның өзін-өзін тануына да ықпал етеді. Мысалы, ар, намыс, ұят сияқты категориялар адамның өзін бағалауына, мінез құлқын реттеуіне, қоғам ішінде өз орнын табуына көмектеседі.
Бұл болса тұлғалық жауапкершілік пен ішкі тәртіптің негізі. Келесі әлеуметтік қатынасты қалыптастырады. Әділеттілік, махаббат, достық, жомарттық қоғамда өзара сенім мен түсіністік орнатуға, яғни адамды басқалармен сыйластықта өмір сүруге де үйретеді. Бұл қасиеттер адамның азаматтық ұстанымын қалыптастырады. Рухани адамгершілік тәрбиеге негіз болады. Және этикалық категориялар баланы, жасөспірім, ересек адамды да жақсылыққа, ізгілікке баулиды. Олар арқылы адам ішкі мәдениетін дамытады. Өз іс-әрекетіне жауапкершілікпен қарайтын тұлғаға айналады. Келесі, яғни этикадағы негізгі принциптер деген мәселені қарастырсақ. Адам мінез құлқы мен әрекеттерін бағалауда және реттеуде басшылыққа алынатын негізгі рухани адамгершілік ұстанымдар болып табылады. Олар жеке тұлғаның еркіндігі мен жауапкершілігін, өзгелерге деген құрмет пен қамқорлықты қамтамасыз етіп, қоғамда әділдік пен үйлесімдікті сақтауға да ықпал етеді. Автономия принципі. Автономия принципі адамның өз өмірін басқаруға, өз таңдауын жасауға және жеке шешімдер қабылдауға құқығы бар екенін көрсетеді. Бұл принцип адамның еркіндігі мен жауапкершілігін негізге алады. Келесі принцип бұл зиян келтірмеу принципі. Бұл принцип адамның іс-әрекеттерін басқа адамдарға зиян тигізбеу керек деген талапқа білдіреді. Зиян келтірмеу медицина, құқық, саясат және басқа да салаларда маңызды этикалық норма болып табылады. Келесі принцип бұл жақсылық жасау принципі. Жақсылық жасау принципі адамдардың бір-біріне көмек көрсетуі, қолдау көрсету және қоғамның әл-ауқатын арттыру үшін әрекет етуін талап етеді. Бұл принцип қайырымдылық пен гуманизм идеяларын қамтиды. Келесі принцип әділеттілік принципі. Әділеттілік принципі адамдар арасындағы теңдік пен бейтараптықты сақтауға, ресурстарды әділ бөлуге және заңдардың әділ орындалуына негізделеді. Келесі принцип ақиқаттық принципі. Ақиқаттық принципі адамдардың бір-біріне шындықты айтуды, адал және ашық болу қажеттігін білдіреді. Бұл принцип қарым-қатынасты сенімділігі мен тұрақтылығын қамтамасыз етеді. Келесі принцип қадір-қасиет принципі. Қадір-қасиет принципі әрбір адамның құндылығын және оның жеке басының құрметтелуіне талап етеді. Бұл принцип адамның құқықтары мен еркіндіктерін қорғау үшін де негіз болып табылады. Қорытындылай келе, этикалық категориялар мен принциптер адам өмірінің рухани тірегі, әрі адамгершілікке негізілген қоғам құрудың іргетасы десек болады. Олар адамның ішкі дүниесін қалыптастырып, қоғамдағы орнын айқындайды. Мораль, бақыт, борыш, ар-намыс, әділеттілік, махаббат пен достық адам болмысының мәнін ашатын ұғымдар. Ал автономия, зиян келтірмеу, жақсылық жасау, яғни әділеттілік, ақиқаттық пен қадір-қасиет принциптері болса, осы ұғымдардың жүзеге асуына бағыт береді. Этикалық нормалар түсіну арқылы адам әділетті, жауапты, әрі ізгілікті қоғам құруға үлес қоса алады деп айтсақ болады. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.